Талдықорғандағы полиция басқармасы бастығының кабинетінде зорланған қыздың адвокаты оқиғаның қалай болғанын айтып берді. Ол Марат Күштібаевтың 27 жастағы әйелді зорлағанын дәлелдейтін айғақтар жеткілікті деп отыр. Адвокат Нұрлан Молбаевқа жәбірленуші жексенбі күні хабарласыпты. Оқиғаның қалай болғанын айтып, құқықтық көмек сұраған. Осыдан кейін ол басқарма бастығының басынғанын айтып, дереу ішкі істер министрлігінің қауіпсіздік қызметіне шағымданады. Айналдырған бірер сағаттың ішінде бастықтың кабинетіне тінту жасалып, айғақтар алынған. Сараптама да жасалған. Ал жәбірленушінің қоғамдық тыныштықты бұзғаны үшін полиция бөлімшесіне жеткізілгенін адвокат жоққа шығарып отыр. Керісінше, 27 жастағы жәбірленушіні тыныштықты бұзған басқа адамға қарсы шағым жаздыру үшін басқармаға әкелген екен. Бірақ бастық күш қолданып оны өз кабинетінде зорлаған. Қазір ауыр айып тағылған Марат Күштібаев тергеу абақтысында отыр. Осы қылмысқа қатысты тергеу ішкі істер министрінің тікелей бақылауында. Кабинетті қарау және тінту кезінде барлық айғақ заттар алынды, сараптама да жасалды. Күдікті қамауда отыр, ал менің қорғауымдағы жәбірленуші ешқандай заң бұзбаған. Хаттама да толтырылмады, керісінше оған басқа адамның қоғамдық тыныштықты бұзған үшін арыз жаз деп өтініш білдірген полиция қызметкерлері. Ал ол болса бас тартқан, зорлықтың кабинетте болғаны рас.